Алматыда менің арманымдағы Қазақстан тақырыбындағы үздік эссе байқауының жеңімпаздары марапатталды. Шыра Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ұйымдастырған әділ мемлекет, біріккен ұлт, өркендеген қоғам атты республикалық жастар форумы аясында өтті. Байқауға қазақ, орыс және ағылшын тілінде 100-ге жуық жұмыс түскен. Сондай-ақ атамекен тақырыбына диктантты сауатты жазған жастар да марапатсыз қалмады. Барлық жеңімпаздарға дипломдар мен бір реттік шәкіртақы берілді. Республика күніне орай өткен форумға қатысқандар елімізде болып жатқан жаңашыл өзгерістерді талқылады. Мемлекетті жетістікке жеткізу үшін талантты студент жастардың қабілет қарымын барынша пайдалану керектігі айтылды. Әлетті Қазақстанды құру үшін жастармен көбірек жұмыс жасаған дұрыс деп ойлаймын. Барынша ғылымға, білімге деген құштарлықты ояту үшін меніңше ең алдымен осындай форумдарды көптеп ұйымдастырған жөн деп ойлаймын. Тек қана осы бұндай форумдар менің ойымша тек қана осы үлкен университеттерде ғана болады. Бұны барынша мектептерге, колледждерге тарқату керек деп ойлаймын.